Амансыздарбы? Казак технология және бизнес университетінің технология және стандарттау кафедрасының аға оқытушысы Карманова Гүлбану Қадықұлқызы. Бүгін біздің дәрісіміз тақырыбы сұрыптау және іріктеу жабдықтары. Дәрісіміздің жоспары бойынша сұрыптау процесі, байстрамс және сұрыптау тәсілдерін сипаттамасын анықтаймыз және электрді есептеу. Біздің дәрісіміздің мақсаты сұрыптау және іріктеу жабдықтарын сипаттамасын беру және тәсілдерін қарастырамыз есептен. Тақырыбымыз бойынша тамақ өнеркәсібінде көптеген тұсымалы шикізаттарды өндіріс орындарында сапасы бойынша немесе геометриялық өлшемдеріне пішініне сондай ақ газ және сұйық орталарда нұр жылдамдығына магниттік қасиеттеріне қарай ажырату қажет болады. Мысалы, сыра қайнату және спирт өндірісінде астықты алдын ала басқа заттардан тазартады. Ұн тартатын диірменде ұнды түбектен ажыратады. Кейбір кезде сусымалы материалды металды қоспалардан ажыратады. Сусымалы қоспаларды әртүрлі фракцияға ажырату сұрыптау процесі деп аталады. Сұрыптаудың үш түрі бар: гидравликалық, ауа күшімен және механикалық күштер көмегімен. Гидравликалық сұрыптау кезінде сусымалы заттар түйіршіктерінің белгілі сұйықта тұнбаға шөгу қабілеті пайдаланылады. Ауа қозғалысында түйіршіктердің ауырлық күші немесе ортадан тепкіш күштері әсерінен жіктелінуі сепарация деп аталады. Механикалық жіктеу кезінде тусымалы шикізаттар электрді немесе торлардан өтеді. Фракциялардың тірлігі тор көзі электрдің көздерінің өлшемдеріне байланысты. Тусымалы шикізаттар тор көзі электр бөлінгенде екі фракция алынады: тор көздерден, өткен түйіршіктерден және елек үстінде қалған түйіршіктерден. Електрдің тор кездерінің көздерінің пішіндері әртүрлі болып келуі мүмкін. Сусымалы шикізаттарды көптеген фракцияларға жіктеу үшін тор көздерінің өлшемдері әртүрлі электр пайдаланылады. Қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарында көкөністерді өндіру мынандай технологиялық тәртіп бойынша жүргізіледі. Өнімдерді іріктеп, олардан шіріген, бұзылған өнімдерді ажыратады. Сондай машинаның бір мақсаты тамыр жемістерін тазалайтын машина. Машина жетекші және жетектегі біліктері бар рамадан тұрады. Машина жетегі шынжырлы берілістен, ирек тісті редуктордан, муфтадан және электрқозғалтқыштан құрастырылған. Ролик шынжырлы транспортердің бір шетіндегі қабылдау шанағының түскен тамыр жемістері роликтер арқылы айналдырып жылжиды. Транспортердің екі жағында тұрған операторлар транспортер үстіндегі тасымалданған өнімнің жарамсыздарын алып тастайды. Машинаның екінші жағындағы көлбе наушағы түскен өнім тұтынушыларға немесе қоймаларға жөнелтеді. Осыдай тәртіппен жұмыс істейтін маркасы осы жабдықтың машинасы үлкен қоймаларға картоп іріктеуге пайдаланылады. Машина өнімді тор көзді синтетикалық жіптерден тоқылып
сиын жоқтарға көшем дейді. Еліктеді есептеу. Егер сусымалы материал барабанды елек бетімен қозғалыс шелінсе, материал түйіршігіне ортадан табу күшімен ауырлық күші әсер етеді. Ортадан табу күшінің мөлшері барабанның айналу жылдамдығымен тығыз байланысты болады. Барабанның айналым жылдамдығы аз болса, материал барабанның ішінде тіленбей қалады. Сондықтан ортадан табу күші ауырлық күшімен көп болады. Мұндағы елек бетіндегі өнім түйіргіштің мақсасы килограммен көшенденеді. Және барабанның айналым жиілігісі ол 1 метр секундта өлшенеді. Және елек радиусы метрді өлшенеді. Және еркін түсу үдеуі метр секунд квадратта. Түйіршік пен елек бетінің арасындағы үйлекес коэффициенті. Барабанның айналым жиілігі 2 пи көбейту энге. Ескере отырып жоғардағы теңдеуді былай жазуға болады. Массасы көбейтілген 2 пи көбейтін n квадратта көбейту r ол бізде көп болу керек массасын және еркін түсу үндеуімен және түйіршіктің еліктің арасындағы үйкеліс коэффициентінен. Егер електі барабан көрбе орнатылған болса, онда жоғардағы формула бойынша жазылады. Бен бізге бүтін тем болады 1.18 синус альфа көбейтілген жақшаның бірдің астында еркін түсі үдеуі және түйіршік пен елек бетінің арасындағы үйкеліс коэффициенті бөлінген түгелік пи эрге. Елек тесіктерінің ауданын мына формуламен анықтауға болады. F-пен елек тұр көздерінің тесіктерінің өлшемдеріне байланысты коэффициенті пенылғыда 0.5-ге және 0.8-ге көбейтілген пи диаметрға және биіктігіне біздің барабанның. Өнімнің елек көздерінің өту жылдамдығын мына формуламен анықталады. Қазір көрсетемін сіздерге. Електрдің айналмалы ілгерілмелі қозғалысы кезінде пайда болатын инерцияның ортадан тепкіш күштер әсерінен илеуішке қатысты өнімнің қозғалысы міндетті шарт болып табылады. Өнім илеуіштің қабылдау бөлігінен шығатын бөлігіне илеуіштің бас жағындағы қабат қалыңдығын артуы нәтижесінде жылжиды. Бұл өнімнің қалған бөлігіне қысым түсіреді және илеуіштің соңында айналмалы қозғалыс жасауына ықпал етеді. Өнімді илеу нәтижесінде илеуіштің сырғып түсетін ірі фракция және илеуіштен өтетін ұсақ фракция алынады. Илеуіш жақтауларынан сырғып түсетін өнім электронында орналасқан арықтар арқылы електрден шығарылады, немесе одан әрі сұрыптау үшін төмен орналасқан илеуіш жақтауларына беріледі. Илеуіштен өткен өнім ірі тесіктерден түсіп келесі илеуіш жақтауынан жоғарғы жағында орналасқан қоймаға барып түседі. Әр секцияның екі жағынан да тесіктер орналасқан. Жабық тұрған есіктердің тығыздығы, тығыздаушылар және бекіту құрылғыларымен жүзеге асырады. Есіктің ішкі жағына тұрық бекітілген тұрақты алмалы, салмалы науарлар мен бітеуіштер орнатылған. Көлеміне қарап, бидай үгінділерінің тұрыптау қазіргі заманға сай
өткіш, зауыттарда, тұтас металда шкаф, илегіштері қолданылады. Бидай өгінділерінің өткілген азық өткілерінің сұрыптау өгінділерді және сұрыптау үшін леп шашатын машиналарды қолданылады. Вибропневматикалық сепараторлар қолданады және шашыранқы қоспаларының компоненттерді бөлу, олауының ағымында, аэрация талаптарында тұрыптау мен қоса шайқалу әдісімен өтетін процесі вибропневматикалық сепарация деп аталады. Компоненттерді илеу және илеусізде бөлуге болады. Бірінші тип процесі әс бөлгіш машиналарына, ал екінші концентраттарда да іске асқан. Енді мына тақырыбымыз бойынша сіздер не түсіндіңіздер, осы игеріп қалыңыздар, қосымша қысқа қайтадан айтып шығайық. Калибрлі сорттық процесінің негізгі болып шашыраңқы азықтарды фракцияларға бөлу, бөліктердің сапаларын ажыратылады, ол бізде сұрыпталу. Бөліктерінің мөлшерлері ол калибрленуі. Шашыраңқы азықтарының бөлкен қалдықтарының бөліп алынуы ол илегіштігі. Сұрыптау екі бір жолата стадиялардан тұрады. Өзін өзі сұрыптау, қабаттарын ашылу болып және илену. Өз өзін сұрыптау көзінде ауыр және ұсақ бөліктер астыңғы қабаттарына тұнығады, ал ірі және жеңіл үстіңгі қабаттарында концентрленеді. Ұсақ өткізгіш бөліктер астына түсіп және илегішпен ара қатынасқа тез түскен сайын илеу процесінің эффектісі тез іске асады. Одан илегіштің санулауларынан тым тез өтеді. Және шашыраңқы азықтардың бөліктерінің көлемі бір-бірінен бөлуін классификация деп аталады. Классификация арқылы азықтарды кластарға, фракцияларға бөледі. Олар өз бойында бөліктерінің мөлшерлерін құрайды. Және келесі классификацияны ажыратады. Еске түсірейік, оның алдында айтып кеттік. Гидравликалық классификацияны қасулы ынтақталған азықтарды фракцияларға бөлер кезде қолданылады. Ол әдістің негізіне жылдам принципі кезінде бидайдың және азық бөліктерінің сұйықтық қабаттарына түсуін айтады. Және ауа классификациясы сепарациялы азықты фракцияларға бөлу үшін қолданып негізінде ұсақ ынтақтау кезінде ауа ағымында ауыр салмақтан арқасында центробежді күшпен ауа ағының қысымымен арқылы өтеді. Және үшіншісі бізде механикалық классификация, уже илегіштеу кезінде шашыраңқы өнімдерді илегіште немесе қотадан өткізеді. Алынатын фракциялардың ірілігі осы кезде илегіштердің санылауларының мөлшемлерімен анықталады, ал алынатын фракциялардың саны илегіштердің санымен иленетін қондырғы да салынады. Бүгінгі біздің сабағымыз осымен аяқталды. Келесі сұрақтарға жауап беріңіздер. Илеу мәні дегеніміз не? Илектер, олардың сипаттамалары және оларды дайындау әдістерін айтасыздар. Илектік анализ теориясын негіздері ғанда екен айтасыздар. Және илектердің анализдерінің нәтижелері графика және математикалық қалай көрсетіледі. Илеуге арналған машиналар қандай белгілеріне байланысты жүктеледі. Және болған қоса бізде тұрыптау және
жабдыктар тууралы сипаттама бериңиздер. Колдонулатын адебиеттерди келип токууга болот. Жабдыктардын машиналары толку технологиясы жасалып көрсөтүлгөн жана күчтүү китептер жабдыктар боюнча Акимовтун, Карденовтун кайта өндүү өндүрүшүнүн технологиялык машиналары менен жабдыктары. Назарларыңызга рахмет. Сау болуңуздар.